необъятного Казахстана. Мы рады вас приветствовать на открытии недели языков Тельмерия Еммерия. And opening of solemn gathering, which is known as Тельмерия Еммерия. Құттықтау сөз мектеп-лицей директоры Мұқашева Дида Жұмабратқызына беріледі. 5 қыркүйекке көшірілгелі Тельмерия кезінде көп болған жоқ. Осы шамалы уақыттан бері. Не себепті балалар, қалай ойлайсыңдар? Неге біз Ахмет Байтұрсыновтың туған күніне сәйкестендіріп қойып отыр қазіргі Тельмерия кезінде? Ресей Федерациясына барып жұмысқа тұруға болады, Ресей Федерациясына оқуларға түсуге болады. Ағылшын тілі қазіргі күні осы кезде қолданыстағы тілдердің бірі. Ағынан құтты болсын Тельмерия кезінде. 6-шы А сынып оқушысы Садық Розаның орындауында отандарын қабылдаңыздар. Басқа тілді де үйреніп, мәдениетін қадірлейміз. В основе многонационального праздника языков лежит такая идея. Каждый язык – это часть духовного наследия всего человечества, а каждая культура – это бесценный вклад в мировую цивилизацию. By respecting our own language, we will learn another language and appreciate its culture. Келесі кезекте мектеп-лицей ұстаздарын тіл туралы өлең жолдарымен ортаға шақырамыз. Сен екеуің сөйлесің басқа тілде үйретеді. Кім оған ана тілін? Саған айтар қазақтың қара көзі, басталды ғой заманның жаңа кезі. Үйрет оған өз тілін, ана тілін, өзге тілді үйреніп алады өзі. Родной язык, твоя душа, твой мир, твой луч. Люби его за то, что он могуч. Язык твой щит, твое общение, не допусти к нему пренебрежения. Don't be shy and show your greatness. Use it when showing competitiveness. 5-ші сынып оқушыларының орындауында хор әрқашан күн сөздесін. Қабылдаңыздар. Знание русского языка сближает народы нашей независимой республики, укрепляет дружбу с народами других республик и зарубежных стран. May our sky be clear, our time be peaceful, and status of language is always be high. Тіл мерекесі тағы да құтты болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Вот и подошла к концу наша линейка, посвященная Дню недели языков.